Нұр Отан кәсіпкерлерге қолдау көрсетеді. Елімізде шағын және орта бизнесті дамыту, экономиканы өсіру резервтерінің бірі болып табылады. 2019 жылдың қорытындысы бойынша Бәйдібек ауданында кәсіпкерлік көрсеткіштерінің оң динамикасы байқалды. Ауданның жалпы өңірлік өніміне шағын және орта бизнестің үлесі артты. Алайда COVID-19 вирусының таралуы бизнестің экономикалық белсенділігінің төмендеуіне айтарлықтай әсер етті. Партия зардап шеккен бизнес субъектілерінің қызметін қалпына келтіру үшін ғана емес, сондай-ақ Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы мен мемлекеттік қолдау мен ынтымақтастықтың қолданыстағы құралдарын белсенді пайдалану арқылы жаңаларын құру үшін жағдай жасайтын болады. Қаңтарда Нұр Отан партиясына дауыс беретін болсаңыздар, сонда осы бағдарламаның шеңберінде жұмыс жасайды. Ауданда да, облыста да, республикада. Оның бәрі қаржысы есептелінді, қай жерде не істелінеді, не қояды, оның бәрі жасалып қойды. Нұр Отан партиясы бизнестің жол картасы 2025 бағдарламасы мен аудан аумағындағы кәсіпкерлерге жеңілдетілген пайыздық мөлшерлемесі аз несиемен қамтамасыз етуге және бизнесін жаңадан бастаушы 80 азаматқа грант ұсынуға, сондай-ақ еңбек мемлекеттік бағдарламасы мен жұмыссыз және өзін-өзі жұмыспен қамтыған 250-ге жуық азаматтарға стартап гранттар мен несие алуына жағдай жасауға ықпал етеді. Аудан көлемінде бізде жұмыс бар. Бірақ дегенде кемшіліктер де бар. Енді газ мәселесі жөнінде айтылды ғой, 88% газ бізде 25 жылға дейін орындалады. Су мәселесі жөнінде осы 52 елді мекеннің 48 елді мекенінде су мәселесі шешілген. Білім саласында да көптеген жұмыстар жасалынып жатыр. Ал енді жалпы мына жұмыссыздық саласында да 25 жылға дейін 3000 адамға дейін жұмыс мәселесі шешілу көзделіп отыр. Сондықтан жалпы бағдарлама бар. Біз осы салада жұмыс жасаймыз. Сондықтан болашақта осы жаңа айтып отырмыз ғой, барлық билікте Нұр Отан партиясының қолында билікте отыр. Сондықтан Нұр Отан партиясына дауыс берулеріңізге шақырамын болашақта. Нұр Отан партиясы аудан тұрғындарының өмір сүру сапасын жан-жақты арттыруды қолдайды. Осы бағытта ауыл ел бесігі және құтты мекен партиялық жобаларын іске асыру жалғастырылады. Нәтижесінде аудан тұрғындары таза ауыз суға, сапалы жолдарға, әлеуметтік және инженерлік инфрақұрылым нысандарына қол жеткізеді.